Қайырлы күн, құрметті студенттер. Бүгін біз кезекті лекциямызды бастағалы отырмыз. Бүгінгі лекцияның тақырыбы бағдарлама ұйымдастыру бірліктері. Бағдарлама ұйымдастыру бірліктері ағылшын тілінде PO деп аталады. Бұл Program Organization Unit деген сөз тіркесінің қысқаша айтылуы. Кез келген бағдарламалық логикалық контроллер жобаларын немесе бағдарламаларын ұйымдастыру үшін арналған құрылымдарды бағдарлама ұйымдастыру бірліктері деп атаймыз. Яғни, басқаша айтқанда, бұл қолданбалы контроллердің бағдарламасы қандай құрылымдардан тұратындығын білдіреді. Енді осы құрылымдарды бөлек-бөлек қарастырайық. 611-31 тире 3-ші стандартқа сәйкес бізде жаңағы бағдарлама ұйымдастыру бірліктері үшке бөлінеді. Олар бағдарламалар, ағылшын тілінде programs, функционалдық блоктар, function blocks, және функциялар болып үшке бөлінеді. Келесі суреттен біз осы құрылымдардың қалай жұмыс істейтіндігін көруімізге болады. Әр контроллер өзінің бағдарламалық конфигурациясын жүзеге асырады. Әр конфигурацияда ресурс деген ұғым бар. Ол ресурстардың бірнешеуі болуы мүмкін. Сол әр ресурс ең болмағанда бір есепті орындайды. Егер есеп орындалатын бірнеше болса, онда көп есептік мәселе шешіліп жатыр деп есептеледі контроллер бағдарламасының аясында. Бірақ негізінде ең болмаса бір ғана есеп болуы қажет. Есептің ең болмаса бір бағдарламасы жұмыс жасауы қажет. Яғни бір бағдарлама ұйымдастыру бірлік ретінде бір бағдарлама болуы қажет. Бағдарламаның бір емес бірнешеуі де болуы мүмкін. Ол шешіліп жатқан мәселемізге байланысты болады. Әр бағдарламада бірнеше функционалдық блок немесе функция болуы мүмкін. Яғни қолданбалы контроллердің бағдарламасы осындай бірнеше бағдарлама ұйымдастыру бірліктерінен тұруы мүмкін. Енді осы PO, ағылшынша PO дейміз, ол PO типтерін бөлек қарастырайық. Оның ішіндегісі ең күрделісі бағдарлама. Бағдарламалар бұл ең жоғары деңгейдегі PO және оларды стандартты бағдарламалау тілдерінің кез келгенде жазуға болады. Әр бағдарлама бұл машина деп айтқанбыз, контроллердің немесе процесті басқаратын функциялар мен функционалды блоктар желісі деп қарастыруға болады. Сондықтан кез келген жобада кем дегенде бір бағдарлама болуы қажет. Бағдарламалар басқа кіріс немесе шығыс айнымалыларын оқиды және оларға жаза алады. Басқа бағдарламалармен өзара әрекеттесе алады. Бағдарлама шақырылған сайын оның мәндері өзгерсе, бағдарламаны келесі шақырғанда ол басқа тапсырмамен шақырылса да, онда жасалған өзгерістер сақталады. Бағдарламаның орындалу мысалы ретінде келесі суреттерді қарастыруға болады. Бізде бағдарламалық бірліктерді жариялаған кезде оның ең болмаса бір басты бағдарламасы болуы қажет. Бірақ мына суреттен көріп отырғандай, бағдарламалардың бірнешеуі болуы мүмкін. Және бұл бағдарламалар осылай негізгі бір бағдарламада шақырылып орындалуы да мүмкін. Келесі суреттен көріп отырмыз. Аталған бағдарламалар тек негізгі бағдарламаның ішінде шақырылып орындалып жатыр. Бағдарлама кілттік сөз program дегенден басталып, оның одан кейін атауы
жариялануы қажет. Келесі бағдарламалық бірліктің түрі функционалдық блоктар деп аталады. Функционалдық блоктар бұл ішкі жадысы бар және бірдей кірістер қолданылса да әртүрлі шығыстарды қайтара алатын, қайталатын код сегменттері болып табылады. Басқаша айтқанда, функционалдық блоктың нәтижелері функционалдық блоктың алдыңғы шығысына немесе процестің әсер әрекеттің ағымдағы күйіне байланысты болады. Функционалдық блоктарға бағдарламалар немесе басқа функционалдық блоктар себеп болуы мүмкін, ал стандартқа сәйкес кейбір енгізулерде олар тапсырмалардан да туындауы мүмкін, яғни контроллердің басқа тапсырмалары да оны қолдана алуы мүмкін. Функционалдық блокты енгізген кезде оның жаңа данасы жасалады. Келесі суреттен функционалдық блоктың басқа бағдарламаның ішінде шақырылғанын көруге болады. Яғни біздің бағдарламалық бірліктер тізімінде мынандай func_bl1 және func_bl2 деген екі функционалдық блок жарияланған. Жақшада fb деген кілттік сөзбен. Енді plc_prg бағдарламасында негізгі бағдарламада осы екі функционалдық блок fb1 данасы және FB2 данасы арқылы шақырылып отыр. Және осы негізгі бағдарламада олар жарияланып орындалып отыр. Осылайша функционалдық блоктар басқа бағдарламалар мен функционалдық блоктардың ішінде орындалады. Келесі бағдарламалық бірлік түрі функция деп аталады. Функцияны ішкі жадысы жоқ, ішкі бағдарлама көбінесе теңдеуде болуы мүмкін ретінде қарастыруға болады. Сондықтан ол нәтижені емес, тек өзінің мәнін қайтарады. Бұл функция орындалған сайын, егер бірде енгізу қолданылса, функцияның қанша рет қолданылатынына қарамастан бірде мән қайтарылады дегенді білдіреді. Яғни бір функцияны жариялап, мысалда көріп отырғандай оның міндетті түрде function деген кілттік сөзінен басталуы мүмкін. Одан кейін функцияның атауы, қос нүкте және функцияның типі, деректер типі міндетті түрде айтылуы мүмкін. Өйткені функция тек өзінің ғана аталған атауы арқылы белгілі бір мәнді қайтарады. Міне суреттен көріп отырғандай, мына function 11 деген функция өзі шығыстық айнымалы ретінде мына теңдеудің формуланың орындалу мәнін қайтарады. Және басқа plc_prg бағдарламасында осы функция шақырылып отыр көріп отырғандай. Мұнда x пен y функцияның интерфейстік дерек айнымалылары, дерек алмасу айнымалылары және оның мәні function 11 деген функцияның өзіне жазылады нәтижесі. Яғни сол өзінің атауында мән береді. Бағдарлама ұйымдастыру бірліктері келесідей суретте өзінің иерархиясын құрайды. Жаңағы аталғандай контроллер негізінде ең болмаса бір есепті орындауы қажет. Әр есепте ең болмаса бір бағдарлама немесе одан да көп бағдарлама орындалуы мүмкін. Әр бағдарламада бір неше функционалдық блок немесе функция орындалуы мүмкін. Функционалдық блоктың ішінде тағы да функциялар мен функционалдық блоктар орындалуы мүмкін қажет болса. Осынша бағдарлама ұйымдастыру бірліктері бір контроллер есебіне кіруі мүмкін. Бағдарламалық бірліктердің интерфейсі. Осы PU, яғни бағдарламалық бірліктер, ақпарат алмасуы өзара интерфейсінің айнымалылары деп аталатын айнымалылар арқылы ақпарат алмасады. Олардың түрлері төмендегі кестеде келтірілген. Яғни функция сыртқы
басқа функциялар мен функционалдық блоктар мен ақпарат алмасу үшін өзінің интерфейстік var input кірістік айнымалылары арқылы ақпарат алмасады. Және функцияда одан да басқа ішінде жергілікті кезгілген айнымалылар жариялануы мүмкін. Функционалдық блок бірнеше кірісі және шығыстары болғандықтан оның кірістік var input және шығыстық var output интерфейстік бірнеше бағдарламалар айнымалылары болуы мүмкін және олар осы кілттік сөздер арасында жариялануы тиіс және аралас кірістік және шығыстық айнымалылар ретінде var in out деген айнымалылар түрі арқылы да жұмыс жасауы мүмкін. Одан басқа интерфейстік бағдарламаларда басқа функционал блоктың ішінде жергілікті сол функционалдық блоктың ішінде орындалатын айнымалылар да жариялануы мүмкін. Бағдарламада дәл сол функционалдық блок секілді интерфейстік айнымалылар арқылы шығыстағы құрылымдармен ақпарат алмаса алады. Міне көріп отырғандай, суретте function 11 деген функцияның X пен Y интерфейстік айнымалылар болып отыр. Ол var input and var деген кілттік сөздер арасында жарияланғасын, олар мына функцияның сыртқы басқа бірліктегі айнымалылармен дерек ақпарат алмасу үшін қолданылады. Және функцияның атауы өзінің шығыстық айнымалысы болғасын жерде, ол шығысында осы айнымалының мәнін функцияның атауына жазады. Function block деген кілттік сөзбен басталатын func bail 1, оның x1 және x2 var input кілттік сөздерінің арасында жарияланған кірістік интерфейстік айнымалылары бар, және var output деген кілттік сөзді қолданатын y1 және y2 шығыстық интерфейстік айнымалылар бар. Басқа бағдарламалық бірлік арқылы шақырған кезде осы функционалдық блок міне мынадай болып басқа айнымалылармен дерек алмасады. Осымен бүгінгі лекциямыз аяқталды. Бұл лекцияның аясында біз бағдарламалық бірліктерді, олардың түрлерін және олармен жұмыс жасау туралы мәліметтермен таныстық. Тыңдағандарыңыз үшін көп рахмет.